Тақырыпты жалғастырамыз. Күтпеген жерден қақарына мінген қыз өскемендіктерді әбігерге салды. Аяздың беті әлі де қайтар емес. Бір ай ішінде қалалық аурухананың травматология бөліміне үсік шалу дерегі бойынша бірнеше адам жүгінген, 20 науқас ауруханаға жатқызылған. Алдағы күндері ауа райы қалай болмақ? Жарақат бөлімінің дәрігерлері тұрғындарға қандай ескерту жасады? Толығырақ келесі бейнематериалда. Ауа температурасының күрт төмендеуіне байланысты өңірде үсік шалғандардың қатары көбейген. Өскемендегі қалалық ауруханаға 20 тұрғын жеткізіліп, амбулаториялық ем алуда. Арасында түрлі жарақат алған тұрғындар да бар. Дәрігерлер үсік шалудың алғашқы белгілерінде атап берді. Ең алдымен адамдардың қолы, беті, мұрны сияқты мүшелері домбығатын көрінеді. Енді жалпы науқастар көп келуде, бірақ олардың барлығы стационарлық емді қажет етпейді, яғни дәрежесіне байланысты біз оларды амбулаторлық немесе стационарлық емге жібереміз. Синоптиктердің болжамына сәйкес өңірде қатты аяз әлі де бірер күн сақталады. Сол себепті тұрғындар қауіпсіздік шараларын қатаң түрде ұстап, себепсіз алыс жолға шықпағандар абзал. Егер үсік алған жағдайда бірден дәрігерге жүгіну керек. Жалпы қазір ауа райының күрт төмендеуіне байланысты бізге келіп жатқан науқастар саны көбеюде, яғни қол аяқтардың сүктерімен. Жалпы сүк болдырмау үшін науқастарға және Өскемен қаласының тұрғындарын айтарымыз, белгілі бір арнайы себептер болмаса, далада көп уақыт болуды шектеу. Егер де белгілі бір себептермен далада жүрсе, онда қолдарына жылы қолғаптарын киіп, аяқтарына жылы аяқ киімдерін киіп, яғни ауа температурасына байланысты сай киінулерін сұраймыз. Табиғаттың тосын мінез танытуы жылда қайталанатын құбылыс. Десек те саршұнақ аяз сездірмей шымшып бет аузыңды сүтіп кетуі ықтимал. Ал дәрігерлер тұрғындарды осындай сәтте өз бетіңізбен емделудің түрлі әдістерін қолдануға шақырды. Шынар Дүйсенғали, Денис Мурзағалиева, Мира Асхатұлы, Алтай ақпарат.